облыс әкімі қазақстандағы өзбекстан республикасының бас консулы аброр фатхуллаевпен кездесті жүздесуде гүлшара әбдіқалықова екі ел арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығая түсетініне зор сенім білдірді 2021 мың жиырма бірінші жылдың бірінші тоқсанында облыстың өзбекстан республикасымен тауар айналымы жеті бұтын онан 8 миллион ақш долларын құрады аймақтың негізгі экспортталатын тауарлары көрі шауыл шаруашылығы өнімдері цемент мұнай және мұнай өнімдері болып табылады бас консул қос ел арасындағы дипломатиялық қарым қатынасты дамыту бағытын сөз етті сондай ақ биылғы жылдың қазан айында өзбекстанда президент сайлауы өтеді деп жоспарлануда осы қызылорда облысындағы өзбек азаматтарының сайлауға қатысуы үшін арнайы орын бөлуге ықпал етсеңіз деген ұсынысын жеткізді